Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Серік Ахметов бостандықта мерзімнен бұрын босаған бұрынғы шенеуіні қалған 4 жыл 10 күнін Қарағандыдағы зәулім үйінің қабырғасында өтейді. Қарағандыда 4-ші сынып оқушылары сабаққа келуден жаппай бас тартып отыр. Ұстазға дейін қол көтеретін 9 жасар баладан ата-аналардың өзі қорқады. 20-ші қыркүйектен бастап Қарағанды көшелеріндегі қайта жаңғырту жұмыстарынан кейін 24 жылдамдық өлшейтін құрылғы іске қосылды. Бүгін мерзімнен бұрын босап шыққан Серік Ахметов жуық арада жұмысқа кіріспейтінін айтты. Өйткені 1,5 жыл колонияда отырып шыққан экс-премьер-министр болашақта немен айналысатынын әлі шешпепті. Мерзімнен бұрын босаған бұрынғы шенеуіні қалған 4 жыл 10 күнін Қарағандыдағы зәулім үйінің қабырғасында өтейді. 2015 жылы 15 желтоқсанда сот залында қолына кісен салынған Серік Ахметов бірден дәл осы дүзеу мекемесіне жеткізілген болатын. Бұл колонияда экс-премьер-министр сот үкімімен берілген 8 жылдың тек 1,5 жылын ғана өтеді. Жазасын өтеу барысында Серік Ахметов өзін тек жақсы ғырынан ғана көрсетіпті. Содан болар осыдан 15 күн бұрын шыққан сот шешіміне мемлекеттік айыптаушылар да қарсы келмеді. Ал бұл күнді тағатсыздана күткен үкіметтің бұрынғы басшысы тілшілерге артық сөз айтпай үйіне асықты. Ну, конечно, супруги поедут, детям, внукам. Қарағанды облысының әкімі болып, тіпті үкіметті басқарғанда да тілшілердің сұрағына мардымды жауап берген Серік Ахметов бұқаралық ақпарат құралдарынан бүгінде қашпады. Есесіне бұрынғы премьер-министр денсаулығы жайлы айтып, ризашылығын білдіріп бақты. Сәл азып кеткен бұрынғы премьер еңсесін түсірмеген сияқты. Денсаулығыңыз қалай аға? Денсаулығым жақсы, рахмет. Рахмет сізге. Ең қызығы темір тордың ар жағында 1,5 жыл бойы отырған экс-премьерді бостандықта қарсы алуға келгендер көп болмады. Аты шулы істің басты фигурантын дзеу мекемесінің алдында тек ағасы мен қорғаушысы күтіп тұрды. Бірақ сұхбат беруге олар ниет білдірмеді. Ал экс-премьерге 10 жылға сотталған кедендік бақылау комитетінің бұрынғы басшысы Серік Баймағамбетовке сияқты қысым көрсетілмеген сыңайлы қайта түзеу мекемесіндегі мәдени іс-шараларға белсене араласып, 4 мадақтау қағазына ие болған. Оның үстіне мемлекетке келтірген шығынды да толықтай қайтарған. Серік Ахметовтың жазасы 2 рет қысқарған еді. Жаза мерзімі әуелі апелляциялық шағымның арқасында 2 жылға азайса, кейін экс-премьер рақымшылыққа іліккен болатын. Енді қалған 4 жыл 10 күнін Серік Ахметов Қарағандыда зәулім үйінде өтейтін болады. Пробациялық бақылауда жүретін экс-премьерге осы уақыттың ішінде тұрғылықты жерін ауыстыруға тыйым салынған. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 4-ші сынып оқушылары сабаққа келуден жаппай бас тартып отыр. Өйткені бірге оқитын 9 жасар бала күн көрсетпей жатыр екен. Балаларының өміріне алаңдаған ата-аналар құрдастарын қойып, бұзақы оқушының ұстаздарға да қол көтеретінін айтады. Қаламыздағы номер 50-ші мектепте төтенше жағдай орын алды. Мұндағы 4-ші Б сыныбындағы бір баладан басқасының барлығы сабаққа келмей қойған. Ата-аналар болса, мектеп әкімшілігіне дүйсенбіге дейін байкот жариялаған. Бұл наразылыққа себеп болып отырған жалғыз оқушы. Ол 2 жылдан бері өз сыныптастарына күш көрсетіп, соққыға жыққан көрінеді. Сондай-ақ бұл оқушы мектепте үнемі сабақтарға кедергі жасап, сыныптастармен қатар ұстаздарына да дөрекілік көрсетсе де жазасыз қалып отырған. Жалпы ашушаңдығы, баланың ешқандай сөзге келместен өзімен жасты балаларға, өзіне үлкен балаларға қол жұмсап, агрессиялық әрекетін жасауы, ондай жағдайлар бірнеше рет болды, оны жоққа шығара алмаймыз. Сабақ уақытында балаларға кедергі жасау, сабақ өткізуге, жалпы балалардың жалпы толыққанды білім алуына кедергі жасау әрекеттері болды. Куәгерлердің айтуынша, жаман тәртібімен көзге түскен баланың мектеп жетекшісіне қол көтерген кезде болыпты. Тіпті бұл факт жергілікті полицияға да тіркелген екен. Қаншама заң бұзушылықтар болса да, мектеп әкімшілігі де полиция да бұл балаға ешқандай шара қолданбаған көрінеді. Один раз
не разрисовали куртку. Бір мәрте ол менің күртемді бүлдіріп тастады, оны бояғыш заттармен бояп тастады. Ал бірде біздің сынып жетекшімізге орындығын лақтырды. Сонан соң жоғары сынып оқушыларына да тиісті. Сосын бірде дене шынықтырдан қайтып келе жатқан мені қағып кетті. Біздегі бар ақпарат бойынша, бұл бала шешесімен тұрады екен, әкесі жоқ. Көршілерінің айтуы бойынша, шешесі баланы үнемі ұрып соғатын көрінеді. Сол себепті де бала мектепке келіп, шешесінің кегін сыныптастарынан алады екен. Очень плохой мальчик. Он с детьми, если по нему это не понятно, он может с топором бегать, с ножом бегать, оскорблять, унижать. Может, не для него нету авторитетов, то есть нету возраста. Бүгінде 4-ші сынып оқушысы балаларға арналған психоневрологиялық диспансерге жатқызылған. Әзірге тек тексеруден өтіп жатқандығы белгілі. Балалар үшін алаңдайтын ата-аналар мектеп жиналысында бұлай жалғаса берсе, балаларын мектепке жібермейтіндігін мәлімдеген болатын. Естеріңізге сала кетсек, осыдан 4 жыл бұрын дәл осы мектептің оқушысы 9 жастағы Аня Ткаченко сыныптастарының қолынан қуыршақ үшін қаза тапқан болатын. Ал бұл оқиғаның арты немен аяқталарын уақыт көрсетеді. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинский елді мекенінде орын алған дала өрті Тихоновка ықшамауданының тұрғындарын үрейлендірді. Себебі құрғақ шөптен тұтанған қызыл жалын мұнда халықтың баспаналарына жақындаған. Өрт сөндірушілердің айтуынша 700 шаршы метр аумақта шөппен қатар шаруалардың бау-бақшалары мен 5 үйдің қоршаулары өртенген. Это старая Тихоновка, пожар. Ауэзова, 38-й дом, мой дом горит. Тихоновка ықшамауданының тұрғындары бұл мәселеге алаңдаушылық танытып, өрт сөндірушілерін іс-әрекетін бақылаған төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерінің хабарлауынша, қатты түтін байқалғанымен тұрғын үйлер тілсіз жаудан зардап шекпеген. Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің 112 қызметіне 15.09-да Әуезов көшесі бойында өрт болып жатқандығы хабар түсті. Оқиға орнында, яғни 700 шаршы метр көлемде дала өрті орын алған. Дала өрті жақын үйлерге жақын болғандықтан, қосымша үйлердің салынған қора қопсықтарына от тиюінің салдарынан жаңағындай қорғау заборлар өртенген. Заборлар 50 метр көлемде забор өртенген. Сондай ақ 100 шаршы метр бір тұрғынның агаротында өрт орын алды. Оқиға орнында 4 бірлік техника мен 18 адам Қарағанды облысының төтенше жағдай қызметінің өрт сөндіру қызметінен жұмылдырылып жұмыстар атқарылды. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар оқиға орнында жоқ. Аталмыш аймақта жыл сайын дала өрті орын алады дейді төтеншеліктер. Мұның себебін күзде кеуіп қалатын биік шөптермен байланыстырып отыр. Дегенмен билік органдары да, қала тұрғындары да тілсіз жаудың себепкерінен арылуға асықпайды. Өрттің шығу себебі мен салдарын мамандар анықтап жатыр. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Осымен 19-ші халықаралық әуенді Сарыарқа фестивалі өз шымылдығын жапты. 5 күн бойы өнер сүйер қауымның көңіл күйін шертіп, әдемі әсерге бөледі. Жабылу салтанаты Дүйсен Қасейіновтің «Менің байлығым достарым» атты 70 жылдық мерейтойына арналды. Осыған орай облыс әкімі Ерлан Қошанов та өз жылы лебізін білдірді. Кершімылдығы халық аспаптар оркестрін орындауындағы Құрманғазының Сарыарқасымен ашылды. Осыдан кейін сахна төріне Дүйсен Қорабайұлы шығып, Алия Жұлдызының құрметті кітабына өз қолтаңбасын жазып қалдырды. Гала-концерт түрінде өткен кешті Дүйсен Қасейінов өзі жүргізді. Ол нөмірлерді жариялап, арасында әзілдеп кештің сәнін келтірді. Арнайы құттықтауға келген шетелдік достары да өз өнерлерін көрсетуге аянбады. Бірінші болып Қалибай Жанов атындағы симфониялық оркестрдің сүймелдеуімен «Happy Birthday to You» әні орындалды. Дирижері профессордың шәкірті Айдар Торыбаев. Дүйсен Қорабайұлын облыс әкім Ерлан Қошанов та құттықтады. Бұл фестиваль біздің елбасымыздың рухани жаңғыру идеясымен үндесіп жатыр. Сондықтан да мен осы фестивальдің ғұмыры ұзақ болатынына сенемін. Біз жергілікті билік бар мүмкіндікті жасап, жылдан жылға жалғаса беруіне бар жағдайды жасаймыз деп ерекше атап өтті. Вы гордость нашей области.
Сіз біздің өміріміздің мақтанышысыз. Біз сізді шынымен де жақсы көреміз. Мен осы миссияны абыроймен орындағым келеді. Бүгін Аллея даңғылында Дүйсен Қасейіновтің жұлдызы жарқырайтын болады. Шетелдік қонақтар қарағандылық сахнада өнер көрсету олар үшін үлкен қуаныш екенін жеткізді. Украинадан келген Назарий 5 жастан бастап музыкамен айналысып жүр екен. Дүйсен Қасейінов пен Лисенко конкурсында әділ қазы болғанда таныстым. Содан бері қарым-қатынасымыз бір үзілген емес дейді. Ол Брамстың номер бірінші венгриялық биін орындады. Мне очень нравится ваш город и страна. Маған сіздердің қалаларыңыз өте қатты ұнады. Өте кәсіби оркестр, кәсіби көзқарас, барлығы да жоғары деңгейде, үлкен талғаммен жасалынған. Бұл мен үшін үлкен жаңалық. Сіздердің ұлттық тағамдарыңыз сондай керемет. Қарапайым әдемі қыз-келіншектер бәрі ұнады. Сіздерге алғыс айтам және осы мерекемен құттықтаймын. Сондай-ақ Түркия елінен келген Фериал Башел қазақтың халығаны дударайды шырқады. Ол шахарымызға үшінші рет келіп отыр. Алғаш рет осындағы фестивальға Роза Рымбаеван жұлдызы қойылған болатын. Бұл жолы Қарағандыға келуіміздің себебі өтіп жатқан фестиваль біздің аса құрметті досымыз Дүйсен Қорбайұлының туған күнімен байланысты болып тұр. Үлкен абыроймен, ерекше махаббатпен өнер көрсететін боламыз. Мерейтойлық кеште әртүрлі жанрда, атап айтсақ, қазақ әндері, қазіргі заманғы композиторлардың музыкасы, джаз, бах, скрябин, брахыз, классикалық шығармалары, сондай-ақ опера және поп шырқалды. Осылайша қала тұрғындары мен қонақтары әдемі кештен ерекше әсер алып қайтты. Оркестрдің құдіретті үні тыңдаушыларды бір серпілтіп тастады. Шара соңында кеш қонақтары Аллея даңғылына ұзынан жайылған қызыл кілеммен жүріп өтті. Онда Дүйсен Қасейіновтің есімі жазылған жұлдыз ашылды. Бүгінгі күн ертеңгі тарих деген осы. Мейрамның соңы қызылды жасылды, от шашумен аяқталды. Айжарқын Аспандиярқызы, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде демократиялық күштердің Қазақстан 2050 облыстық коалициясының отырысы өтті. Аталмыш шарада елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласындағы мемлекеттік тілді латын қарпіне көшіру мәселесін талқылауға арналған. Жиынға Нұр Отан партиясы Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова, облыстық мәслихат депутаттары, Қазақстан халқы ассамблеясының үкіметтік емес ұйымдар өкілдері және лингвист ғалымдар қатысты. Шараның қатысушылары елбасының бағдарламалық мақаласына мемлекеттік тілді латын қарпіне көшіру жөнінде өз пікірлерін айтты. Осыған байланысты Ақжол облыстық филиалы төрағасының орынбасары Қанат Ділдәбек демократиялық партия ретінде өз ұсынысын білдірді. Айтуынша, егер мақала идеяларын орындасақ, біз білімді, заманауи, ұлттық құндылықтарын сақтаған мемлекет боламыз. Ол үшін ең алдымен халықтың қолдауы керек екенін атап өтті. Бірінші ұсыныс сол, бұл халықтың бәрі жұмылдырып, бұл көтеру керек. Бұл мәселе көтеріп, осын қолдау керек. Бұл басты мәселе. Екінші мәселе, біз енді әркім әртүрлі айта бермей, ғалымдардың комиссия құрылды ғой президент. Сол ғалымдардың ұсынысына құлақ тұруымыз керек. Ол кісілер ойлаймын, бір тиісті шешім қабылдайды деп, біз сол шешімді қабылдап, қарсы болмай, соны іс жүзінде асыруымыз керек. Басқа мақсат, басқа сөз болмау керек. 21-ші ғасыр ақпарат ғасыры, ал бүгінгі таңда ақпараттың құралы латын жазуы болып отыр. Лингвист ғалым Бектұрсын Қалиев та өз пікірін айтты. Оның сөзінше кирилл қарпы қазақ тіліне тән дыбыстарын дұрыс айтылуына, үйлесім заңдылығына біршама кедергі жасамақ. Латын қарпіне көшетін болсақ, тіліміздегі 42 әріпті ықшамдап, қазақтың төл дыбыстарына басымдық беріп, бір жүйеге түсіріп, тіліміздің басты заңдылығы сингармонизм тіліндестігін қалпына келтірген болар едік. Әрине, жемісін 20-30 жылдан кейін көрерміз, бәрі уақыт енді. Барлығы ұлттық мүдде үшін, ұлттық құндылық үшін жасалып жатқан дүние. Жаңа әліпбидің нұсқасын қабылдағанда да негізінен айтар едім, бір дыбыс, бір таңба деген қағидатты ұстанса. Енді кейбір африкат дыбыстарға жаңағы диграфтарды қолдануға болады. Оны себебі жаңағы егер бір дыбысты, әсіресе дауысты дыбысты, екі дауысты дыбыстың таңбасы арқылы беру ол ертең болашақ ұрпаққа қиындық келтіреді. Себебі, мысалы, ә дыбысын бала жатса да тұрса да оның таңбасын білу керек, қалай таңбаланатынын білу керек.
Жалпы коалицияның қатысушылары елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған мемлекеттік тілді латын қарпіне көшіру идеясын бір ауыздан қолдады. Іс-шараның соңында Қарағанды облыстық демократиялық күштерінің коалицияның аймақ тұрғындарына үндеуі қабылданды. Айжарқын Аспандиярқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жирмасыншы қыркүйектен бастап Қарағанды көшелеріндегі қайта жаңғырту жұмыстарынан кейін 24 жылдамдық өлшейтін құрылғы іске қосылды. Әкімшілік полиция басқармасының мәліметінше енді қаладағы көлік қозғалысын жаңа мираж жүйесі мен инфрақызыл жарық шамдары бақылап тұратын болады. Шахарымыздағы Бұқар жау даңғылы мен Олимпийский және Орбита шағын ауданы мен Приканальный көшелерінің қиылысында осы жаңа мираж жүйесі орнатылған. Заманауи құрылғы бір мезетте бағдаршамның тұсындағы заң бұзушылықтар мен көлік жылдамдығын асырғандарды бақылай алады. Ал басқа көшелерде тек жылдамдық өлшегіш құрылғымен бейне камералар орнатылған. Әкімшілік полиция басқармасы көлік жүргізушілерінің жол ережесін бұзбауды ескертеді. Сондай-ақ, әкімшілік айыппұлдарды дер кезінде төлеуді сұрайды. Ал уақытылы төленбеген айыппұлдар үшін заң бойынша 5 күндік әкімшілік қамауға алынады. Ескерте кетейік, заңға сәйкес жылдамдық өлшегіш құрылғысына тіркелген әкімшілік айыппұлдарға 50% жеңілдіктер жасалмайды. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы мекемелер жаппай электронды сандық қолтаңбаға көшуде. Көпшілік электронды қолтаңбаны алғанмен халыққа қызмет көрсету орталығында кезек азаяр емес. Себебі тұрғындар электронды нұсқаны қолдануды біле бермейді. Жаңа жобаны тиімді игеру мақсатында мемлекеттік қызмет департаменті арнайы жиын өткізді. Бүгінде Қаражал, Жаңарқа, Теміртау, Бұқаржау аудан әкімдіктері әлі электронды сандық қолтаңбаны алмаған. Оған қоса облыстық ауыл шаруашылық, білім, энергетика, сәулет және құрылыс басқармаларында да құжат толтырғанда қателіктер кеткен. Қазіргі таңда үкіметтің электронды порталы арқылы үйде отырып-ақ жұмыс жасауға болады. Облыста 60%-дан астам мемлекеттік мекеме жаңа технологиямен қызмет атқаруда. Күнделікті бұл цифра өзгеріп отырады, себебі департаменты, госкорпорация, правительство для граждан деген, былайша айтқанда, сондар күнделікті жұмысты жасап атыр, мысалы, мемлекеттік мекемелермен, жаңағы жоғарғы білім беру органда, вуздармен жұмыс істеп атыр, бәріне электронды цифровой подпись алу туралы насихат жұмыстар жүргізіліп атыр. Қазіргі таңда электронды сандық қолтаңбаны алу жұмыстары қарқынды жүргізілуде, алайда халыққа қызмет көрсету орталығында кезек азаяр емес. Себебі тұрғындар электронды сандық қолтаңбаны алғанмен пайдалануды білмейді. Сондықтан электронды қолтаңбаны үлестірмес бұрын көпшілікке оны қолдануды үйрету керек. Сондай-ақ қаламыздағы оқу орындары да жаңа жобаны игеруді қолға алған. Ал мемлекеттік мекемелер пилоттық бағдарлама мен бір жылдан бері жұмыс жасап жатыр. Біздің басқару бойынша 12 штат 12 қызметкер бар мемлекеттік. Барлығымызды жаңағындай электронды қолтаңба алдық, жұмыс жасап жатырмыз қазір. Электронды үкімет порталында барлығы біледі қалай жұмыс жасау керек екенін. Жаңағы қағаз басылықтан құтылып жаңағындай жылдам документ айналысы жаңағындай құжат айналымы жылдам жүреді жақсы. Жиын барысында аудан қала әкімдіктері де отырысқа онлайн режимде қатысты. Бұл жоба енді енгізіліп жатқандықтан әлі де келеңсіздіктер жеткілікті. Дегенмен мемлекеттік тапсырман барлық мекемелердің орындауы міндетті. Жұмыс тобының мүшелері белгіленген мерзімде тиісті қызметін орындамаған мекемелерге жаза қолданатынын да ескертті. Жаңабек Нарып, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 24-ші қыркүйек күні Алматы қаласында алғаш рет қозғалышы жоқ көліктер арасындағы ірі жарыс өтеді. 2000 жылдан бері барша әлемге танымал турнир осылайша Қазақстанға да келді. Байрақты бәсекеде кеншілер астанасының абыройын Флитбук командасы қорғайтын болады. Тас жол шабандоздарының жарысқа дайындығы толығырақ келесі бейнематериалда. Қолдан жасалған моторсыз көліктер жарысы алғаш рет өткен ғасырдың 30-шы жылдары Ақшта өткізіле бастады. Бастапқыда жарысқа тек балалар қатыстырылған.
бірақ 2000 жылдан бастап атақты Red Bull компаниясы қызықты бәсекен әлемдік деңгейде өткізуді қолға алды. Міне 17 жылдан бері аталмыш жарыс әлемнің түпкір-түкпірінде дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Көлік жарысына кез келген адам қатыса алады. Ережеге сай салмағы 80 килограмнан аспайтын көлікке ұқсас қозғалыс құралы жарыс жолына шығарылады. Бірақ талап бойынша көліктерге тек бұру құрылғысы мен тежегіш тетігі болуы қажет. Алтыншы рет Қазақстанда өткелі отырған жарыс 24 қыркүйек күні Алматы қаласында жалауын көтереді. Ал бұл төрт доңғалақты кірпіге ұқсас көлік Қарағанды қаласының намысын қорғайды. Жергілікті Филбук командасының жасап шыққан құрылғысы жарыс талаптарына толық сәйкес. Енді соңғы сынақтардан соң шабандоздар мен темір тұлпар Алматыға жол тартады. Машинка сделана, сам каркас изготовлен. Бұл көлікті жасау үшін бізге 3 апта уақыт кетті. Өздеріңіз көргенде құрастыру барысында қарапайым темір қалдықтары мен арба дөңгелектерін пайдаландық. Ал безендіру үшін кәдімгі картон қағаз мен шүберектерді алдық. Тұлпарымыздың аты Безумный ежик. Негізгі идеяны Безумный Макс фильмінен алдық. Сәтті жоба болды деп ойлаймын. Айта кетейік, жарысқа қатысушы көліктердің сырт бейнесіне ешқандай шек қойылмайды. Тәжірибе көрсеткендей, мұнда негізгі талаптарға сай келетін дүкен арбаларынан бастап, қолдан жасалған кез келген көлік түрлері қатысқан. Ал кеншілер шаһарының намысын қорғайтын Филбук командасының құрамында 5 адам бар. Бір адам көлікті басқарса, қалған төртеуі бастапқы жылдамдықты алуға көмектеседі. Жарыс ережесіне сай өрден зырлаған көліктердің жылдамдығы мен ұзақтығына сәйкес мықтылар анықталады. Олай болса, қарағандылық кірпіге оңтүстік Астанадағы бәсеке де тек сәттілік тілейміз. Жанайдар Майкин төлеген Рашитов, Андрей Тимофеев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ресейлік шансонның ханшайымы Елена Ваенганың алғашқы концерт өтеді. Шығармашылық кеш 26 қыркүйек күні сағат 19:00-де Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында болады деп жоспарланып отыр. Мен шоу-бизнестің айнасы емеспін, және мен эстраданың жұмбағы емеспін, дейді Ресей елінің жұлдызы Елена Ваенга. Ол өзінің өзіндік стилі мен бейнесін жасап шыққан қайраткер. Оның жетістігі ең алдымен орыс сахнасындағы бұрынғыдан да үлкен еңбекке негізделген. Елена Ваенга өз жұмысында музыкалық стильдер мен жанрларды біріктіретін, шекаралары жоқ бір кеңістікте музыка мен шығармашылық біріктірген әртістің үлгісі. Репертуарында авторлық музыка, батыс еуропалық үрдістер, ескі орыс романстары, әлем халықтарының музыкасы, сондай-ақ өз шығармаларының өлендері бар. Еленга Ваенганың негізгі қағидаларының бірі тек жанды дауыс. Шаһарымызда өтетін жалғыз концерті 26 қыркүйекте сағат 19:00-де Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтеді деп жоспарланып отыр. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.